Нөмірі 2-де 120-ның бірінші себі. Би квадрат теңдеу. Би квадрат дегеніміз міне, квадрат тағы да квадратты алып тұрса, ол би квадрат. Демек, 4-ші дәрежелі теңдеу болса. Енді бұл жерде басқа жаңа айнымалы енгіземіз. Белгілеу. X плюс 3-тің квадраты Т деп белгілейміз. Сонда, мынау квадраттың квадраты болып тұр ғой. Сонда бізде болады Т квадрат минус 13Т қосылған 36 тең болады 0-ге. Дискриминант. Дискриминантның формуласы b квадрат минус 13-тің квадраты азайтылған 4ac. 4 көбейтілген 1 көбейтілген 36. 13-тің квадраты 169 азайтылған 144 тең болады 25. Бұл міне 0-ден үлкен. 25-тен түбір астынан біз 5 шығады. Т1, Т2-ні табамыз. Бұны қарама-қарсымамен аламыз. 13 плюс минус 5. Бірден түбір астынан 5 шығарып жаздым. Бөлінген 2а. А 1-ге тең болады. Сонда Т1 бізде 13 плюс 5 бөлінген 2. 13-ке 5-ті қоссам 18, 2-ке бөлсем 9. Т2 13 минус 5 бөлінген 2. 13-тен 5-ті азайтсам 8, 8-ді 2-ке бөлсем 4 болады. Енді бұл біздің тапқанымыз Т1 мен Т2. Ал бізге есептің айнымалысы X арқылы берілген ғой. Сондықтан біз енді X-ті табуымыз керек. Бірінші деймін, X плюс 3-тің квадраты тең болады 9-ға. Екінші, X плюс 3-тің квадраты тең болады 4-ке. Т-ның мәнін арғайсына теңестіріп, енді табамыз. Қандай санның квадраты бізде 9-ға тең? Плюс минус 3-тің квадраты, е? Сондықтан бұның әр қайсын теңестіреміз. X қосылған 3 тең болады 3-ке. X қосылған 3 тең болады минус 3-ке. Осы жерден X-тер табамыз. X тең болады 3 минус 3. X1 тең 0-ге. X тең болады минус 3 минус 3. X2 тең болады минус 6-ға. Енді мына жақта, бұл жерде мынаны квадраттап ашып, 9 деп квадрат теңдеу қолып шығарсақты осында 2 мәні шығады. Енді мына жерде қандай санының квадраты 4-ке тең плюс минус 2, е? Демек біз X плюс 3-ті плюс 2-ке теңестірсек болады, X плюс 3-ті минус 2-ке теңестірсек болады. Дәл жаңағында X тең болады 2-ден 3-ті азайтам, X 3-ші мәні минус 1 болады. Өйткен ана жақта ұжы таптық қой, X минус 2-ден минус 3-ті азайтам, сонда X 4-ші мәні минус 5 болады. Сонда міне есептің 4 жауабы шықты.